Жайдарлы жарқын бейнең мәңгі есте. Күлімдеп көздеріңнен жылу ескен, қамқоршы жанашыр боп жүретінсің. Өмірден өткеніңмен жүректесің. Көңілге шаттық сыйлап жүрушең. 40 күн өтті міне, қайғырғанда суретің, жұбаныш болар ма дем. Баршалардың дұғалары қабыл болғай, Алланың берер сыйы жұмақ болғай. Құрметті ағайын туас, құда жекжат, нағашы жиен, дос жарандар, көршілер, анамыздың көзін көрген барша жамағат, сіздерді ардақты да аяулы анамыз Оразбаева Балқияның рухына бағышталған 40 күндік асына шақырамыз. Өтетін күні қонақ асы 24 қараша 2023 жылы сағат 17:00-де, 40 күндік асы 25 қараша сағат 12:00-де беріледі. Өтетін орны Қазалы ауданы, Ақтан Батыр ауылы, Амангелді Иманов көшесі, 24-ші үй. Ас берушілер, ұл қыздары, немере шөберелері.